Салем достар, бүгін өте оңай булочканың рецептімен бөлісетін боламын. Алдымен жылы суымызды, жылы сүтімізді екеуін бірдей етіп құйып аламыз, және тұзымызды, құмшекерімізді салып, дрожжымызды салып 20 минуттай қойып қоямыз. Мінекей осылай көтерілген соң, оның үстіне 3 жұмыртқамызды жарып, салып аламыз. Мінекей осылай жарып алатын боламыз. Өте дәмді әрі оңай болып шығады. Сары майымызды ерітіп осылай қосып аламыз. Және ұнымызды қосамыз. Ұнымызды қосып, қамыр илейтін боламыз. Мінекей осылай жұмсақ қамыр илеп, 20 минуттай тағы қойып, маймен қайтарып аламыз. Сосын осыны бөлшектерге бөліп, булочканың әртүрлі нелерін істеп шығамыз. Өздеріңіз қалауларыңызша қалай жасайсаңыздар да. Мен осылай жасап шықтым. Мінекей өте дәмді болып шығады. Мінекей бетіне жұмыртқаны жағып, пешімізге 180 градуста пісіріп алатын боламыз. Ұнаса подписаться басып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар.